Қайырлы кеш көрермен, ТВ6 телеарнасында шарайына жаңалықтары, студияда Айда Ахметбек. Шығыс Қазақстанда бір тәулік ішінде коронавирустық инфекцияның 100 жағдайы тіркелді. Облыс бойынша ең жиі ауырғандар. Өскеменде 32 науқас, және Семейде 27. Шығыс Қазақстан облысы білім басқармасы және Семей қаласының Дүйсенбі Қалматаев атындағы мемлекеттік жоғары медицина колледжінің ұйымдастыруымен Шығыс Қазақстан облысы колледждерінің студенттері арасындағы Абай тағылымы атты облыстық волонтерлар слеті өткізілді. Слетке 51 техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының еріктілері, соның ішінде 2000-нан аса волонтерлар қатысты. Zoom платформасы арқылы онлайн слетке колледждерінің 100 адамнан тұратын өкілдері жиналды. Без помощи, без лекарств. Когда выходили, раздавали маски, лекарства доставляли всем тем, кто в этом нуждался, старикам нашим, инвалидам, социально, у которых идут проблемы, недостатки каких-то финансовых. Вы, несмотря ни на что, вы помогали. Осы волонтерлық жылында мен осы Тоқаевтың сөзін айтқым келеді. Яғни 2020 жыл бізде волонтерлар жылы болды. Яғни еріктілердің жылы. Еріктілердің жылы дегеніміз бұл бұрыннан келе жатқан дүние және де кейінде жалғасын табады. Бұл жылы біз көптеген істер атқардық, көптеген акциялар ұйымдастырдық және де түрлі бағытта, мысал кетіретін болсақ, әлеуметтік бағытта, қоғамға деген және табиғатқа, медицина жағынан болсын да біз түрлі жұмыстар атқарып келдік. Шараның негізгі мақсаты мен міндеті Шығыс Қазақстан облысының колледждері мен жоғары оқу орындарының студенттері арасында еріктілер қозғалысын дамыту, оның дәстүрлерін сақтау және арттыру, еріктінің жағымды имиджін құру, қатысушылардың ұжымдық шығармашылық істерге қатысу процесінде шығармашылық, коммуникативті дағдыларын дамыту, еріктілер ұйымдары арасында тәжірибе алмасу үшін жағдай жасау. Аида Ахметбек, Дәулет Айтқазинов, Марат Сағымбаев, ТВ6 телеарнасы. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Семей аймағы өкілдігінің ақпаратына сәйкес 2020 жылдың қорытындысы төңірегінде қала бойынша түрлі бағытта 20-дан аса қайырымдылық іс-шарасы өткізілді. Бұл туралы Семей өңірі бойынша бас имам Асқар Абетаев арнамызға арнайы сұхбат берді. Семей өңірі бойынша біз осы жылды қорытындылап отырмыз. 161 миллион теңгенің көлемінде қайырымдылық жасалған екен. Бұның бәрі біздің жамағаттарымыздың, имамдардың шақырған үндеуіне, жақсылықтарына үн қосып атсалысқан арқасы, тек қана имамдардың емес, кәсіпкерлердің, жомарт жандардың, еріктілердің ерлігімен жасалған іс деп айтсақ болады. Біреу миллиондап қосты, біреу 100 мыңдап қосты, біреу тіпті 1000 теңге, тіпті 200 теңгемен болса да үлес қосып сол жақсылықтың ішіне енуге тырысты. Осы жылда жалпы 250-ден аса бізде еріктілер жұмыс жасаған екен. Аллаға шүкір. Биылғы жылдың қорытындысы осылай болды. Уағыздарымыздың бәрі онлайн жүйеде өтті. Шамамен 600 мың қаралымға дейін уағыз насихаттың көлемі солай болды. 600-ге жуық уағыз насихат онлайн форматта халыққа жеткізіліп, соның ішінде құрбан айт, ораза айттары, мәуліт айлары осылай насихатталды. Және де биылғы жылдың бір ерекшелігі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының 30 жылдық жылы болып, мерейтой болып аталды. Бұл 30 жылдықты мәнді мағыналы болу үшін бас мүфтиіміз Наурызбай Қажы Тағанұлы қайырымдылықпенен ізгі шаралармен өткізуге үндеді. Соның аясында Семей өңірінде басқа облыстардан облыс деңгейінде болсын құрғалмай үлкен шаралар өткізді. Соның бірден бірегейі, мысалы, біз бір ауыл жерлерге имамдарымыздың ұйымдастыруымен көпір салынды, өткелдер салынды, құдық қазылды, күрделі жөндеуден көптеген мешіттеріміз өтті 30 жылдық аясында. Кейбір мешіттеріміздің атауын қазақтың жаңағы ұлт болуына үлкен үлес қосқан ұлт зиялыларының атына ауыстыру сияқты, тал егу сияқты, көшпелі керуен сияқты әртүрлі игі шараменен өткіздік. Соның ішінде мысалы 30 жылдыққа 30 шәкіртке грант деген акция болды.
соның аясында да семей өңірінде мынау дін жолында оқып жатқан студенттерге шәкірттерге грантқа спонсорлық жұмыстар жасалды. Шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты Аягөз гарнизонында 60 пәтерлі тұрғын үй пайдалануға берілді. Жаңа пәтерлердің кілті гарнизондағы әскери қызметшілеріне сақтық шараларын сақтай отырып, салтанатты түрде табысталды. Осы қуанышқа куә болып, оқиға орнынан арнайы әзірлеген гарнизон баспасөз қызметінің бейне материалын назарларыңызға ұсынамыз. 1-желтоқсан елбасы күні мерекесі қарсаңында көптен күткен қоныс тойын тойлаған әскерилердің жанұяларымен бірге көп балалы отбасыларда көп бөлмелі пәтерлеріне қол жеткізіп, күрделі жөндеуден өткен көп қабатты жаңа үйді көріп төбелері көкке жеткендей болды. Өйткені жаңа пәтерлер толық ішкі әрлеу жұмыстарынан өткен. Заманауи пластикалық терезелер, сапалы сантехникалық құрылғылар, электр плиталар, аристондар мен киім-кешек шкафтармен жабдықталған өрт дабыл қаққыштары, электр және су есептегіш құралдары іске қосылған. Үйдің жақ беті отқа төзімді жүйелермен қапталған. Ауладағы жүру жолдарына асфальт төселіп, бордюрлар қойылған. Балаларға арналған ойын алаңы және жаттығу құралдары бар спорт алаңы орнатылған. Бүгін 30-шы қараша Аягөз гарнизонының оңтүстік қалашығында тағы да бір үй күрделі жөндеуден өткізіп, тұңғыш президент күні мерекесіне орай салтанатты түрде кілттері әскери қызметшілерге тапсырылды. Бірінші кезекте тұрған көп балалы отбасыларға және де жас офицерлер мен сержанттарға берілді. Бүгінгі 1-желтоқсан тұңғыш президент күніне қарсы Аягөз гарнизонының оңтүстік қалашығы әскери бөлімінен жаңа күрделі жөндеуден өткен төрт бөлмелі үлкен үй алып отырмыз. Яғни бұл үлкен үйіміз жылы, қолайлы, жарық, семьяға ыңғайлы. Яғни бұл төрт бөлмелі үйде аристондары бар және төрт қабырлы плиталары бар, тұрмысқа керекті қолайлы заттарды берілді. Бұған енді үлкен жоғары қолбасшыларға рахметімізді айтамыз. Бүгін президент күніне орай бізде де үлкен отбасымызда қуаныш болып жатыр. Жолдасымның қызметінен әскери қызметтік баспана сыйлап жатыр. Төрт бөлмелі, іші үлкен, кең, жарық, әр баланың жеке-жеке бөлмесі бар. Оңтүстік қалашық тыныш, балаларға да үлкен кісілерге де қолайлы, барлық жағдайлар қамтамасыз етілген. Алаңдамай өмір сүре беруге болады. Әскери гарнизонның басшысына, қорғаныс министрлігіне барлығына алғысым шексіз, жұмыстарының жемісін көрсін. Барлығына рахмет. Бүгінде әскери қалашықта шамамен 1000-ға жуық бала оқитын жаңа мектеп, 200 орындық балабақша, әскери госпиталь, азық-түлік дүкендері және басқа да нысандар бар. Сонымен қатар қалашық тұрғындарына спортпен шұғылдануға арналған спорт кешені және әскери қызметшілердің балаларына қоян-қолтық күресі, футбол, волейбол, таэквондо және басқа да спорт түрлерінің секциялары бар. Мәдени демалыс орталығында 6 мен 14 жас аралығындағы балаларға арналған би үйірмелер жұмыс істейді. Мектепте қосымша қолөнер мен музыканы дамытуға арналған шығармашылық үйірмелер ұйымдастырылған. Әскери қызметшілер мен олардың отбасы мүшелері жабық әскери қалашықтағы өмірлерінің тыныш әрі бір қалыпты екенін және аумаққа жарық шамдар қойылып, тұрғын үйлер мен қалашыққа баратын жолдың жөнделуінен кейін тұрғылықты мекендерінің көрінісі көз тартарлықтай болғанын мақтан айтты. Айдахметбек, Марат Сағымбаев, ТВК Алты телеарнасы. Күнтізбе бойынша қазір қыстың алғашқы айы, яғни күтпеген боран, қалың қар, ызғырық, аяз, дауыл мен жел. Ал қолайсыз ауа райы туғанда білім беру ұйымдарында сабақты тоқтату туралы ақпаратты кім ұсынады? Қандай ауа температурасында оқушылар мен студенттерге сабақ жүргізілмейді? Бұл сауалдардың жауабы келесі бейне материалда. Білім бөлім қарашайында бекітілген бұйрығына сәйкес қалалық жалпы білім беретін мектептерде келесі ауа температурасы тіркелген жағдайда сабақтар тоқтатылады. Атап айтқанда жаңа минус 28 градус болған жағдайда, ауа желдің жылдамдығы 2 метрден төмен болған жағдайда, 1-4 сыныптар арасында, минус 32 градуста 5-9 сыныптар арасында, және минус 34 градус температурада 10-11 және 1-2 колледж курстарында сабақ тоқтатылады. Сондай желдің жылдамдығы 2 метрден жоғары болған жағдайда, минус 23 градуста 1-4 сыныптар арасында,
минус 27 градуста 5-9 сыныптар арасында, минус 29 градуста жана 10-11 жана 1-2 курс колледж студенттерине сабак токтотулат. Сондай эле келеше да атап айткан жөн деп турмун, просто жана сабактын токтотулун жана Семей каласынын билим бөлүмү жүргүзүлөт жана билим бөлүмүн айтуу боюнча Семей каласынын 4-чү башкармасы жана токтотулган сабактар боюнча халыкка жеткизеди. Сондай эле жана билим бөлүм башчылыгы айтуу боюнча жана сельский округдар жана сыртта орналашкан мектептерде жана сабакты мектеп ар мектептин өз директорлору токтотууга буйрук бере алат. Семейде 14 саатта Теплокоммунэнерго мемлекеттик коммуналдык кәсіпорнунун кубурундагы жарылыш жойылды деп хабарлайды әкімдіктің инстаграмдағы ресми парақшасы. Силевин көшесіндегі магистральды құбырдың жарылуы 6 желтоқсан күні таңғы сағат 5-те басталған. Жөндеу қызметі төтенше жағдайдың себептерін анықтап, қысқа мерзімде апаттың нақты орнын анықтады. Апат орын алған жерге қала әкімі Ермак Сәлімов пен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы Амантай Өтербаев келді. Теплокоммуна энергоның хабарлауынша диаметрі 174 сантиметр болатын магистральды құбыр бұзылған. Дәл сол уақытта жылытусыз және ыстық сусыз 1574 абонент қалды. Апатты түзету үшін жұмысшыларға 14 сағат қажет болды. Сол күні кешке жөндеу жұмыстары аяқталып, 16 үйге жылу беру қалпына келтірілді. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Бүгінгі және өзге де шығарылымдар арнамыздың ғаламтордағы ресми сайттарында. Жақындарымызға жанашыр болайық. Аман сау болыңыздар.